Good afternoon, dear children. How are you? Are you ready for today's lesson? Before we start, I will ask you to look at these pictures. Look and try to guess our today's topic. What do you see here? Сабағымызды бастамастан бұрын, мына берілген суреттерге қараңыздар. Мұқият қарап, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын табуға тырысайық. Well done! Жарайсыздар. Бұл жерде біз бір заттың екіншісіне қарағанда кішірек немесе үлкенірек, жылдамырақ және жеңілірек болып тұрғанын көріп тұрмыз. Сонда біз бұл жерде заттарды бір-бірімен салыстыра отырып, сын есімнің салыстырмалы шырайын қолдандық. So, the theme of our today's lesson, Comparative Adjectives. Сонымен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы салыстырмалы сын есімдер. The aims of the lesson to guide the students to an understanding of the comparison of the adjectives, to provide basic information of how to properly use comparative adjectives in context. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты оқушыларға салыстырмалы сын есімдер мен олардың жасалу жолын түсіндіру. Салыстырмалы сын есімдерді контекстте қалай дұрыс қолдану керектігі жайында негізгі ақпарат беру. Жалпы балалар, ағылшын тілінде қазақ тіліндегідей сын есімнің шырайлары бар. Бүгін біз сіздермен салыстырмалы шырайды қарастырамыз. Now, look at this table. Most of the comparative adjectives are formed by adding er at the end. Енді мына кестеге назар аударайық. Көріп тұрғандарыңыздай, салыстырмалы шырайлар көп жағдайда er жалғауының жалғануы арқылы жасалады. Бірақ әр жағдайдың өзіндік ерекшелігі бар. For example, if the adjective has only one syllable, we simply add er at the end. Егер сын есім бір ғана буыннан тұратын болса, біз жай ғана er жалғауын жалғаймыз. For example, clear, clearer, dark, darker. If the adjective has one syllable and ends with we add only r. Егер сын есім бір ғана буыннан құралып, әрпімен аяқталатын болса, біз тек қана r жалғауын жалғаймыз. For example, wise, wiser, simple, simpler. If the adjective is ending with one vowel and one consonant. Егер сын есіміміз ең сонда бір дауысты және бір дауыссызға аяқталатын болса, біз мына er жалғауын жалған кезде соңғы дауыссыз әрпіміз екі еселеніп түседі екен. For example, thin, thinner, fat, fatter. If the adjective has two syllables and ends with y. Егер сын есім екі буыннан тұрып y әрпімен аяқталатын болса, мына er жалғауы жалғанған кезде біздің y әрпіміз I әрпіне өзгереді екен. For example, busy, busier, merry, merrier. If the adjective has three or more syllables, we add the word more. Егер сын есім үш немесе одан да көп буыннан тұратын болса, біз бұл сын есімдердің алдына more сөзін қосып айтамыз. For example, creative, more creative, popular, more popular. And also, we have some irregular adjectives. Сонымен қатар, балалар, бізде ағылшын тілінде бұрыс сын есімдер бар. Бұл сын есімдер салыстырмалы шырайында түбірі өзгеретін сын есімдер. For example, good, жақсы, жақсырақ деп айтатын болсақ, better болып, жаңағы good сөзінің түбірі өзгереді екен. Bad, worse, little, less, much, more.
Сонымен қатар балалар, біз заттарды бір-бірімен салыстырған кезде, әдетте қарағанда деген сөзді қолданамыз. Бұл сөзіміз ағылшын тілінде than болады екен. For example, Nick is taller than Bob. Ник Бобқа қарағанда ұзынырақ. Jimmy is fatter than Alex. Jimmy Алекске қарағанда толығырақ. Now, open your books at page 97. Let's check how well did you understand the topic. Тақырыпты қаншалықты түсінгенімізді көрейік. Complete this table. Мына кестені толтырамыз. Good job. Now you will listen to the audio and complete the sentences. Қазір сіздермен тыңдалым тыңдап, мына жақшаның ішіндегі сын есімдерді салыстырмалы шырайға қойып, сөйлемдерді толтырып шығамыз. 2.39 Unit 8 Language Focus Exercise 2 1. Tokyo is more expensive than Rome. True. 2. New York is newer than Athens. True. 3. The Atlantic is wider than the Pacific. False. 4. Everest is higher than Mont Blanc. True. 5. The Rhine is longer than the Amazon. False. 6. Cape Town is more dangerous than Zurich. True. 7. Mexico City is older than Venice. False. 8. Paris is further than Madrid from London. False. And the last task. Look at the photos of Nur Sultan and Almaty. Write your own opinions about the cities. Соңғы тапсырмада сіздерге Нұр Сұлтан және Алматы қалаларының суреттері берілген. Астында берілген ауасы, көшелері сияқты критерийлерін қасындағы сын есімдерді қолдана отырып, екі қаланы салыстырамыз. Very good. Now let's conclude our lesson. Ал енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін біз сіздермен салыстырмалы сын есімдерін жасау жолын үйрендік. So, how do you think? Is the word than before or after the adjectives in comparative sentences? How often do we use comparative adjectives in everyday life? Сіздер қалай ойлайсыздар? Than сөзі сын есімдердің алдында жүреді ме, әлде сын есімнен кейін бе? Және келесі сұрақ, сіздер қалай ойлайсыздар? Біз салыстырмалы сын есімдерді күнделікті өмірде қаншалықты жиі қолданамыз? Answer to the questions with audio message. Сұрақтарға ауызша жауап береміз. Assessment criteria for today's lesson. Your active participation during the lesson, completing the tasks, and verbal responses. Бүгінгі сабақта сабақ барысында белсенді қатысуларыңыз, тапсырмалардың орындалуы және ауызша жауаптарыңыз бойынша бағаланасыздар балалар. And don't forget to send your reflection. Deal әдісін қолдана отырып, кері байланыс жіберуді ұмытпайық балалар. The first D is for describe. Ең алдымен бүгінгі сабақты қысқаша сипаттап жазамыз. E is for explain. Одан кейін тақырып бойынша не түсіндік, соны жазамыз. A is for analyze. Бүгін не үйрендіңіздер, немесе қай жерлерде қиындық туындады, соны талдаймыз. Ең соңында L is for link. Бүгінгі алған жаңа білімдеріңізді өзіміздің бұрыннан білгендерімізбен байланыстырамыз. Thank you, children. The lesson is over. Goodbye.